15 күнге созылған ұлттық бірыңғай тестілеу де аяқталды. Оқушылардың білімін бағалайтын биылғы сынақ көпті жылатты, азды жұбатты. Арымды таптады деп тулаған, оғаш сұрақтар кездесті деп шулаған талапкерлер мен ата-аналар әлі күнге наразылықтарын білдіріп жатыр. Ал білім және ғылым министрлігі емтиханды қорытындылап үлгерді. Жаңылып жаза басқандардың алдын жазалап та жіберді. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге барлығы 117432 талапкер қатысқан. Бұл мектеп бітірушілердің 75%. Олардың 81 мыңнан астамы қазақ тілінде, 36 мыңдайы орыс тілінде емтихан тапсырды. Биылғы көрсеткіш былтырғыдан төмендеу. Талапкерлердің 38.8% қажетті ұпайды жинай алмай сынақтан сүрінді. Енді олар үшін жоғарғы оқу орындарының жолы жабық, есесіне кәсіби техникалық білім ордаларының есігі ашық. Ал алтын белгіден үміткер 6 мыңдай оқушының тек 1401 ғана өз білімін дәлелдеді. Ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде бірнеше рет тәртіп бұзған 101 түлек дәрісханадан шығарылған. Ең жоғары ұпай жинаған өңірлерді тізбелеп, онсызда бір-бірімен жарысуға құмар жергілікті билікті желпіндірмей-ақ қоялық. Айтпағымыз, биылғы тестілеу талайға ой салды. Қоғамның бала тәрбиесіне, ұлт болашағына деген көзқарасын айқындап берді. Ұл-қыздарымызды емтиханға барып, біліміңді тексер, бағыңды сына деп емес, сынақтан өте алмасаң да өт деп жібереді екенбіз. Ұлттық тестілеуден сүрінгенді өмірде сүрінгендей көретін балғындардың түрлі құйтырқылығына мән бермей келіппіз. Нәтижесінде қулығын асыратындар, ашқырына шпаргалка жасыратындар көбейіпті. Сондайлар көбейген соң ғой Астанадағы талапкерлердің бәрін тыр жалаңаш шешіндіріп жүргені. Арыздан алдында ақтауға келмейтін ұяттау тірлік, бірақ талапкерлер қулық жасамаса, тексерушілер мұндай сұмдық жасар ма еді? Жасын Ерсінұлы ұлттық бірыңғай тестілеудің оңғыл шыңғылына көз жіберді. Бүгін елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Сынаққа қатысуға 121 мыңдай орта мектеп бітірушілердің ұлттық бірыңғай тест тапсыру науқаны басталды. Ал Шымкентте бірыңғай тест тапсырған мектеп түлектері тест бұрын соңды кездеспек. Ұлттық тест биыл балаларды қорғау мерекесімен тұспа-тұс келді. Бұл күні талапкерлерді білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұловтың өзі қолдап, қолпаштады. Әзіл айтып, көңілдерін көтеруге тырысты. В целом настроение как у вас? Отлично! Мне сказали, каждый из вас по 7 раз тестирование прошло. Но сегодня, наверное, одни 120-ки будут. Мектеп бітірушілердің болашақ жолын айқындайтын емтиханды үлкен мерекеде қабылдауымыз керек еді, әттеген айы болмаса. Астанада тест тапсырған талапкер қыздарды жауапты тұлғалар шешіндіріп, іш киімдерінен шпаргалка іздеді. Да, было. Я не знаю, вот мама рассказывала. Сейчас мама ушла, она просто ей как бы неудобно, но это был случай, когда, да, у нее были как бы критические дни, и ребенку, она была в шоке. Іш киіміне шпаргалка тығып өткендер болмады емес болды. Тестілеудің тергеушілері елдің бұтына қол жүгіртіп жүруі де сондықтан. Осылайша бір ғымылақ, бір қарым майда шірітті. Сынаққа кірген жастар жылап шықты. Тест тапсырмаларын сынап шықты. Математика және Қазақстан тарих пәндеріне бұрын көрмеген кітаптарды оқысам да кездестірмеген сұрақтар болды. Оғаш сұрақтардың болғанын министрлік жоққа шығарды. Бас мұғалім Бақытжан Жұмағұлов келеңсіз сауалдар кездессе кешірім сұрауға дайын екенін жеткізді. Министр де мәрт екен. Заң бұзушылықтардың орын алғанын мойындады. Тексеру жүргізіп, кінәлілерді жазалаймыз деп уәде берді. Әрі сөзін жерде қалдырған жоқ. Талапкерлерді шешіндірген шенеунік қызметінен шеттетілді. Жауапты лауазымды тұлғалар тәртіптік жазаға тартылды. Айыптылардың аты-жөндері Білім және ғылым министрлігінің ресми сайтында жарияланды. Бірыңғай ұлттық тестілеуді өткізуді дұрыс ұйымдастыра алмаған үшін министрдің орынбасары Мұрат Орынхановқа ескерту жасалды. Ал білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің төрағасы Серік Ырсалиев пен ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының директоры Қали Әбдиевке сөгіс жарияланды. Талапкерлер ыңғайсыз жағдайда қалғанда уақытында шара қолданбағаны үшін Сәкен Сейфуллин атындағы Ұлттық қазақ агротехникалық университеті жанындағы Ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы филиалының жетекшісі Мақсат Тоқышев қызметінен босатылды. Өкініш қарай, Астана қаласында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінде тестілеу өткізу кезінде Сарыарқа аудандық полиция бөлімі қызметкерлері өкілеттікті асыра пайдалану факторлары айқындалды. Тиісті хат Қазақстан Республикасының
ішкі істер министрлігіне жолданды. Биылғы тестілеуге барлығы 117432 талапкер қатысып, оның 43163-і төменгі межеден өте алмай сынақтан сүрінді. Ал 100-ден аса ұпай алғандардың саны 10755 оқушыны ғана құрады. Алтын белгіге үміткер 5761 баланың 4315-і төс белгіні ақтай алмай шықты. Нәтиженің төмендігін тінтелген талапкерлер мен ата-аналар ұйымдастырушылардан көреді. Сондықтан олардың бір парасы тестті қайта тапсыру туралы өтініш жасады. Алайда талапкерлерді шешіндіріп тексерді деген деректер дәлелденгенмен түлектер емтиханды қайта тапсыра алмайтын болып шықты. Өйткені бұл бірыңғай тестілеудің ережелерінде қарастырылмаған екен. Бар үміт апелляциялық комиссияда. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ аграрлық техникалық университет жағдайға байланысты қазір 29 мектеп бітірушілері ол бірінші маусымда сол пункта бірыңғайлық тест тапсырғандар. Солар 29 оқушысы қазір республикалық апелляциялық комиссияға өздерінің өтініштерін білдірді. Қазір республикалық апелляциялық комиссия олардың өтініштерін мұқият қарап жатыр. Төмен нәтиженің себебі тәртіптің күшейтілгенінде, деді министрліктегілер. Тест тапсыру орындарында орнатылған металлоздегіш қондырғылар, бейнебақылаулар, ұялы телефон мен дыбыс сөндіргіш құралдар оқушыларға шпаргалка қолдануға мүмкіндік бермеді. Ал оғаш сұрақтардың кездескенін сынақтан құлаған балалар ойдан шығарған. Ата-аналардың алдында ақталу үшін, дейді сала мамандары. Что у вас в руке? Ничего, месье. Покажите. Конечно, это была мечта, но я не думала, что она реальная. Оказалась реальной. Биыл 125 ұпай жинап, жоғары көрсеткішке қол жеткізген үш түлегіміз бар. Солардың бірі астаналық Әсел Қысықова. Өміріндегі алғашқы үлкен сынақтан сүрінбей өткен талапкер қыз қазір уақытын үйде демалумен өткізеді. Жыл бойы тестке тыңғылықты дайындалған, тексерушілердің тінтуін де еңсеретіні даусыз. Сабақты оқыған озар, оқымаған азар, дейді ол. Сынақтың нәтижесі тест тапсырушылардың өзіне байланысты. Бала жыл бойы психологиялық дайындықтан да өтеді. Әр мектеп мұндай дайындықты әу бастан қарастырып қойған. Жақсы дайындалған оқушы әлбетте жақсы көрсеткіш көрсетеді. Мадемуазель Жанин Каролин сдала, оценка положительная. Бірыңғай тестілеу енгізілгелі 10 жылға жуықтап қалды. Ұлттық сынаққа қатысты қанша сын айтылса да, көзіміз үйреніп, етіміз өліп барады. Бұл емтиханға икемделіп алғанда секілдіміз. Жасын Ерсінұлы, Айқын Дәлел, Қайрат Ізбасар және Дархан Әлібек, апта кезеді.